Бісміллә деп аузыңа бір тоқталдым, дұрыс шығар тарихтан ай сыр тартқаным. Ай, 17-ші ғасырдан келіп тұрмын, ассалаумағалейкум ұрпақтарым. Ай, мынандай бәлелерді ұрайын деп жырымның алып келдім ұртоқпағын. Ай, інім бері отыр жақын інім, жекпе-жекке шақырсаң шақыр інім. Ай, осы айтысқа әдейі келіп тұрмын, жігіттер болғаннан соң тақырыбың. Ай, 17 миллион елдің бабасымын, 17-ші ғасырдың батырымын. Ай, шынымен де батыр екен батыратым, айқаста арыстандай ақыратын. Ай, нағыз батыр дәл мендей болу керек, оң солға қарамай жапыратын. Ай, бір түйенің етін ай бір өзім жеп, найза менен тіс шығып отыратын. Құдай ау, неге келсің інім бұтқа, мынауың ұнамай тұр дүйім жұртқа. Ай, бойыңда бір еркектік қасиет жоқ, кигенің қара куртка, қара шалбар қара куртка. Әй, мен сені еркек екен деп отырмын, Құдай ау, не боп барат бұным жұртта. Әй, біз сонда қанды төгіп қалмақтар мен, осындай ұрпақ үшін қырылдық бай. Народ, всем салам, қолырыңдар ел маған. 21-ші ғасырда туылған жас мен болам. Атташка қартайған, не деп отсың сен маған? Маған не деп айтсаң да, I'm forever number one. Йо! Аташка, түсінбедім, түш, не дейсің? Маған тисіп төменге түспегейсің. Біздікі это модно, это стильно. Заман сондай, маған не істе дейсің? Не мынау, чо за шапан, чо за түлкі? Стильді неге дұрыс істемейсің? Сахнаға адам құсап шықпайсың ба? Аташка, нашар екен стилисің. Йоу! Біздікі әлемдік бренд, брат түсін. Дәл қазір тек осымен қуаттысың. Өзіңше менсінбейсің, жақтырмайсың жастардың заманауи трәксін. Найза мен тіс шықыдым деп қояды. Өтірік қой, найзадан сынатсың. Әлмейіп, сүмірейген түрін құрсың. Батыр деп айтуға да ұяттысың. Қайдағы найза менен тіс шықыған өзің бір зубачистка сияқтысың. Үлкенмін сен кіші ғой, мені де мазалайды бір түсі ғой. Әй, аузыңа келгенді оттай берме, мынауың ақыр заман белгісі ғой. Әй, тиекті тіліңдегі босатасың. Әй, сөзің кеп ағытасың. Әй, бойыңа жаман нәрсе дарытасың. Әй, мен сияқты бабаңды мазақ қылып, Әй, азғындықтың әкесін танытасың. Әй, құлақ қасырға таққан түріңменен бүруге әке боп сен жарытасың.
қой бұныңды бұл болмайды. Тірлігің қалай бізге сын болмайды. Әй, сөзімді құлақ асып тәубеге кел, ақылды ұғынбаған ұл болмайды. Әй, жігері жарқылдаған нағыз батыр Құдайдан басқа ешкімге құл болмайды. Әй, қазақтың бәрі сендей болып кетсе, ертеңін қазағымның кім ойлайды? Кешір ата, жазыппын, жаңылыппын, білместен балалыққа салыныппын. Өзімше көштен қалмай жүремін деп, әркімге еліктеумен ауырыппын. Алланың тура жолын тани алмай, шайтанның дегеніне бағыныппын. Ертең жастар дәлмендей болмаңыздар, ұшпаққа шығар дейсің қағынып кім. Жастығың мағыналы өту үшін қадіріне жетейік кәріліктің. Айға күн, айға күн, айға. Бізге айтқан әрбір сөзің үкім болар, жастарға тәлім берген пікір болар. Бұрынғы бабалардан үлгі алайық, ұмытпаған тәубемен шүкір долар. Ал қазіргі жастарға қарап тұрсаң, шайтанның шәкірттері сықыл долар. Мысалы, өзім киген жыртық шалбар бұл күнде әрбір жастың бұтында бар. Бәріміз жыртық шалбар кие берсек, қалайша ұлттық рухың бүтін болар. Әгіге күн, әгіге күн, әй. Атаны сыйлап енді жыр арнасақ, болмайды әрбір сөзін ұға алмасақ. Мен енді тек атамды тыңдаймын ғой, қазақ деп ұрандайық ұрандасақ. Бұдан соң үлкендердің сөзін тыңдап, құлағымды жүрегін құран қасап. Атамыздың басына қазақ біз ба, атамның бір айтқанын қыла алмасақ. Айға күн, айға күн, ай. Дұрыстаптан да құраныңды, тура жол сен табасың жұмағыңды. Өзгеремде уәдесен беріп тұрсың, мен саған сыйлайыншы тымағымды.